Алматы облысында ауыл аманаты жобасына бөлінген қаражат баяу игеріліп жатыр. Оған өтініш берушілердің құжаттарының толық берілмеуі, ескертулерді жоймауы себеп. Мұнымен қоса елді мекендерді түсіндіру жұмыстар жеткіліксіз. Бұл туралы Алматы облыстық аманат партиясы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі комиссия мен экономика, кәсіпкерлік және аграрлық сектор мәселелері жөніндегі кеңесінің бірлескен отырысында айтылды. Жиында ауыл аманаты жобасының іске асырылуы, қаражаттың игерілуі, көктемдік егістік науқанға дайындық жұмыстары жай-күйі қаралды. Биыл көктемгі суару кезеңінде 9 ауданда 180 шақырым каналға механикалық тазарту жүргізіліп, 88 дана су өлшейтін бекеттер жөндеуден өткізілмек. Көздеуде агротехникалық іс-шаралардың кезең-кезеңмен кешіктірілмей жүргізілуі тапсырылды. Сонымен қатар Балқаш ауданындағы парақорлыққа қарсы іс-қимыл тыңдалды. Өздеріңіз білесіздер, президентіміз де, үкіметіміз де негізгі мына сыбайлас жемқорлыққа өте ерекше көңіл бөліп отыр. Осы сыбайлас жемқорлық аясындағы Балқаш ауданында атқарылып жатқан істер, партияластардың атқарып жатқан істері мәселесінде осы тұрақты комиссияның азаматтарында бүгін қаралып, өзінің қорытындысын айтатын боламыз. Өйткені қоғамдық бақылаумен бірге партиялық бақылаудың бар екенін елге біз жеткізуіміз керек. Осы атқарылатын іс арқылы біздің жаңа Қазақстанның көркеюіне атсалысу.